Namaz оқымаса, ол кәпір, мұнафиқ. Қазіргі заманда мұсылмандар, Құдайға шүкір, бізде елімізде өркендеп өсіп жатыр, дамып жатыр. Бірақ бір өкініштісі мұсылмандарды жік-жікке бөліп, араларын былай айтқанда классификациялап жатыр да. Яғни намазхан дейді, жұмахан дейді, тек қана айт намазын оқыса, айтпай дейді. Болмаса жаңағы кері арғай намаз оқымаса, ол кәпір, мұнафиқ, не дейді тағы, пасық деп атап кетіп жатыр, өкінішке орай. Бірде мен оқыған жерде Ислам университетінде мынандай бір мұғалімнен сұрақ қояды. Ұстаз, намаз оқымай жүрген адамның үкіміне ол пасық па, күнәһар ма, кәпір ма, кім ол дейді. Сол кезде әлгі ұстаз былай деп жауап береді. Оның үкімі дейді, сен онымен бірге араласып, оған дінді түсіндіріп, қолынан ұстап, мешітке апару дейді. Көрдіңіз бе? Дін дегеніміз ол насихат, дін дегеніміз ол жеткізу, ал оның жүрегіне иман салу тек қана Алланың құзырында. Сондықтан да біреу туралы бір шешім айтудан бұрын ол адамға бір уағыз насихат етіп, жақсы мәміле жасап, қарым-қатынас жасаған дұрыс. Сол кезде біздің амалдарымыз иншалла жақсы болады. Баршамызға Алла Тағала екінен жақсылығын берсін.